Бізге және қоршаған ортадағы басқа денелерге әсер ететін ауа қысымы ешқандай ақаулықты туғызбайды. Себебі, ауаның қысымы әдетте кез келген дененің барлық жағынан бірдей әсер етеді. Егер біз амалдап аздаған мөлшердегі ауаны сорып тастасақ, онда тепе-теңдік бұзылады. Мына бітеу ыдыстағы сұйықтықтың сорылып шығуы сұйықтық үстіндегі ауа көлемінің ұлғаюына әкеледі. Сонымен қатар, ыдыс ішіндегі қысымның төмендеуіне себепші болады. Шырынды түтікшемен ішкен кезде сұйықтық жоғары көтеріледі деп ойлаймыз. Ал шындығында шырын стақандағы сұйықтық бетіне түсетін ауа қысымының әсерінен итеріледі. Демалған кезде өкпеміз кеңейіп, аузымыздан ішке қарай қарсы қысым пайда болады. Нәтижесінде шырын түтік арқылы қысымы жоғары бөліктен қысымы төмен бөлікке қарай итеріледі. Дегенмен, осы тәсілді пайдаланып, сұйықтықты кез келген биіктікке дейін көтере алмаймыз. Өкпеде пайда болатын қарсы қысым суды тек 2 немесе 3 метр биіктікке дейін көтере алады. Галилей кезіндегі бағбандар ең күшті сорғының өзі 10 метрден терең құдықтан суды сорып шығара алмайтынын аңғарған. Сорғыдан ауа сорылған кезде ауа қысымы азаяды, ал сұйықтық деңгейі жоғарылаған сайын гидростатикалық қысым ұлғаяды. Бұл бізге гидростатикалық қысым атмосфералық қысымға тең болған жағдайда, тіпті барлық ауа сорғыдан шығарылған болса да, сорғы арқылы суды сорып шығару мүмкін емес дегенді білдіреді. Сөйтіп, қысым нөлге дейін төмендейді.